Ақмола облысында тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Биыл 5000-ға жуық пәтер пайдалануға берілмек. Ол үшін республикалық және облыстық бюджеттен, сондай-ақ самұрық қазынадан 26,5 миллиард теңге бөлінді. Көп пәтерлі тұрғын үйлердің басым бөлігі Көкшетау қаласында салынып жатыр. Қаланың көркін ашып, еңсесін көтерген бұл үйлер негізінен әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға арналған. Сонымен қатар пәтерлерді жалға алу, несиеге алу жолдары да қарастырылған. Биыл облыс бойынша әлеуметтік жағынан аз қамтылған 840 отбасы баспаналы болмақ. Облыс аумағында ағымдағы жылдың қаңтар-қазан айларының қорытындысы бойынша жалпы ауданы 493 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл дегеніміз 4819 отбасы тұрғын үй жағдайын жақсартуға мүмкіндік алды. Тұрғын үй құрылысы Степногор қаласы мен Жарқайың, Жақсы, Целиноград аудандарында да қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, Жақсы ауданында 27 пәтер, Жарқайың ауданында 80 пәтер, Целиноград ауданында 45 пәтерді жалға алуға болады. Ал Степногор қаласында 45 пәтер, Көкшетау қаласында 532 пәтерді несие арқылы рәсімдеудің мүмкіндігі бар. Согласно договору о государственных закупках, мемлекеттік сатып алу келісім шарты бойынша біз мына көп қабатты тұрғын үйлерді салып жатырмыз. Бұл 5 қабатты тұрғын үйлерде 307 пәтер бар. Мұнда 1-2-3 бөлмелі пәтерлер болады. Тапсырыс беруші Көкшетау құрылыс бөлімі. Қазіргі уақытта көп қабатты тұрғын үйлер құрылысы аяқталып, енді тек ішкерлеу жұмыстары мен сыртқы абаттандыруға алған. Жыл соңына дейін атқарылуға тиісті жұмыстар тәмамдалып, пәтер кілттері иелеріне табысталады деп жоспарлануда. Мерген Тоқсанбай, Батыр Ясайынов, КТК, Ақмола облысынан.